Ева, жұмыстарымды қашан бітірер екем? Осы жақта бір ай бойы жататын болдық қой. Нурик келін деп еді ғой, да, звондайыншы. Так. Алло, Нурик. Не? Алло. Алло, Нурик, қаяқтасың, келім дедің? Артында келатық қой. Еба. Қалайсың, Нурик, чё там? Жақсы. Видео түсіру керек болды, сондықтан сені шақырдым, короче. Жақсы, жақсы. Онда ше, мен осы жақтарға мейірмен жіберді, осы жақтарды тексеріп біл деп. Сондықтан да осы жақтарға көшіп келдім вообще. Ну, жақсы ауыл екен. Аха. Кеше ғана келдім. Бергесі? Қаяққа? Не істейсің? Қуасың ба? Ой, рахмет деп па. Короче дейтін. Жүрші осы ауылды біраз зерттейік. Ай, шеке ойнасын езіме. Ай. Еба, не мына христианның белгісін не қылып тұр біз мұсылманбыз ғой. Мына бұзып тасташы. Не ол? Аян, мен көріп тұрғаным сен де көріп тұрсың ба? Жоқ, мен басқа жақтамын. Еба. Ей, мен түсіп кеттім, болсай сен. Кесей көрейік. Не зат, нендей зат екен? Давай, мен камерамды қолыма ұстап тұрайын. Еба. Астына түсейікші, астына түсетін бар ма екен? Ежелгі ғой деймін, иә? Ежелгі кітапхана ғой мынау. Айтпақшы, мен мынаны интернеттен көргенмін, мына жақта көптеген аурудың емі бар, не кітаптар бар деп, 2-3 кітап алып кету керек. Емдеуді қалай жасалатынын үйрететін кітаптар ма? Иә, осы кітапхана деген. Мә, дәл осы ауылда екен, білмедім ғой. Үстіне көтерілейікші, не бар екен? Мына жақта немене? Мынау не? Қан. Ойбай. Жарайды, мен бармаймын мына жаққа. Қаяқтасың? Жауып қойсай. Жақсы. Біреудің досы шықты ма? Давай үстіне шығайықшы. Бергесей. Чё, бергесей сен? Қаяқтасың сен? Мә, мына кітапхананың ішіне адасатын болдық қой, мынау ғой. Қане? Бергесей, мына жақта біреу тұр. Қане? Міне, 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 міне. Чё там? Ай! А, басым! Ей, не болды? Басым, басым. Басым, ай, басым қатты айналып бара жатыр. Менің де басым айналып жатыр. О, басым, басым басылды ау. Мәссаған, біз қайдамыз? Біз қалап салдық. Мынау бағанағы мен көрген жер ғой. Көтім айырмай. Ей, ей. Еба. Қарасы? Басың істейді жаман. Ей, сен андағындай қарулардың барлығын қайдан алғасың, ей? Айтуға болмайды. Кеттік. Полиция келіп жүрмесін? Сен ал, сен ал. Кәне, ой, менде изморт бар. Ақша деген жетеді көкеңді. Так, что іздеу керек, іздеу керек. Біраздаған кітаптарды алып кету керек. Е, сол ғой. Басым жаман ауырып тұр, ебать. Мәссаған, бұл жақтан тағы бір заттар бар ма екен? Прикинь, көрейік па? Көрсек көрейік та. Мына паутиналардың барлығын тазартып жатырмын. Мә, маған меч бар ма? Жоқ еш. Біреуін ғана алғам мен. Біреу ғана бар менде. Факелді қойсай сен. Еба, тоқтасы! Дауысты естіп жатсың ба? Бір түрлі дауыс естілді. Бәлкім саған естілмеген шығар. Еба! Не болды? Жақсы, кетейік та тез-тез әлгі кітапты табайық та. Әлгі кітап мына жақта болуы мүмкін ба? Жоқ еш. Мә, мына жақ үлкен екен. Мәссаған, мынаны көрсетеміз, мен өзімнің телефоныма жазып алдым. Мерлерге көрсетеміз, короче. Короче, мына жақты құртқызу керек па? Жоқ, құртқызбау керек. Мына жақтағы бүкіл керекті кітаптарды алып кетейік, короче, дейді. Ана жақта сандық көріп тұрмын. Мен де соны барғалаттым. Тапсай? Сандықтағы емдік кітаптар болуы мүмкін. Біздің алдындағы. Е, таптым. Міне. Давай. Мәси, Кәне. Біздің іздеп жүргеніміз осы ғой. Әлгі кезіндегі бүкіл ауруды емдейтін кітап деген осы емес пе? Иә. Жақсы, үйге бар. Қолдану жолдары мында бар екен. А сен қолдану жолдары сенде ма? Жақсы онда. Үйге барғаннан кейін жақсылап тұрып анықтайық. А, епа, басым жаман айналып тұр ше. Анау мен саған қараған кезде анау басынан тылқ еткізді ғой. Топор ұстап алған ба, еш не қылған? Ешкімге көрсетмейік. Әзірге бұл нәрсені жасыра тұрайық. Песок бар ма сенде? Жоқ, тұра тұрсай. А, менде бар екен песок. Өз қазып алдың ғой. Давайте. Еш, еш. Бұларды істемей. Тұра берсін, еш. Мына жаққа не жасырды деп күдіктеніп қалмай ма? Жай қоя салды деп ойлайды. Еш, мыналар көріп қоймасын, еш. Менің үйім қаяқта кетті, еш. Бақыттан басым айналып кетті ғой. Мәссаған, мына ауылда жителдер өте көп тұрады екен да. Үлкен ауыл сияқты ғой, короче. Короче дейтін. Жақсы онда мен ақшаларын... Мен саған үй сатып алып қойғанмын, короче. Бүкіл заттар ішінде дайын тұр. Иә, иә, көрдім ғой. Так, менің телефоным. Мен егін жинап келейін ауылдың. Ақша керек па? Алтын. Так, осы екі кітап екен ғой да? Лабораторияма алып кетейін мен шеш. Жақсы жүрсей. Мәссаған, видеомыз 6-ақ минут болды ғой. Короче дейтін, 10 күн бойы видео шықпады ма менің каналымда, сондай болды ғой. Ебайт. Каналда видео шықпағалы көп болды ғой. Ойбай, мына жаққа ақшам толтырып қойған ғой. Ашпашы. Бергесей. Мияның үлкен екен. Ақшасын берейін мен саған. Бер қарасай. Қуасың ғой, мен не істеймін анда? Бұндай арам ақшаларды жердің астына тығу керек. Алсай, қумай. Ужас болды. Еба, мына кітапхананы зерттеу керек екен шеш. Жителдер бізге сомнение ұстап қойған жоқ па? Аян. Аян, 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 бергесей. Не болды, не қылды ш? Ойнамашы. Не ойнап тұрсың сен? Топасына бет берден кім келмейді ғой дейсің. Мынаны көрмейді ғой ш. Ай, мынаны көрмейді екен түкте. Дым көрінбейді ғой мынадан. Так что қой бұл. Бұл тиква мен не істейді еш? Лақтыра салайық та. Так, кітапты қарайшы. Нағыл дейді. Так. Аха. Алдында сен зомбиді емдейтін. Достарым, амандаспаппыз ғой, ебай. Мәссаған. Достар, видео уже 7 минут болып қалды міне. 8-9 минут болды ғой уже. Достар, ренжімеңіздер. Достар, сосын Йоу, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Аян, достар, қалдырың қалай, менде бәрі жақсы деп амандасып кетіп бара жатсыңдар да. Достар, мен енді осы скинмен түсіремін, достар. Ана скинмен тым көп түсірдім. Ал енді мынау Нуриктің скині емес болуы мүмкін. Нурик, осы скиндермен келе түсіресің ба? Иә. Жақсы. Сосын достар, келесі видеода Әлихан сұрағандай пранк болады. Не қылды дейші? Әлихан пранк. Мәссаған, мына Нурик. Аянға пранк істеймін достар дейтін. Істемейсің, істемейсің, істемейсің. Білмей қаласың ғой сен оны, мен пранк жасағанымды. Білмей қаласың еш сен. Істемейсің еш. Иә, достар. Достар, мынау өтірік соғады. Е, Нурик, ары бара тұршы, давай. Жақсы. Достар, келесі видеода Нурикқа пранк жасаймын, достар. Келесі видеода көресіздер, мощный видео болады. Нурикқа президент болып пранк жасаймын, достар. Давайте, достар, келесі видеоға дейін 5 лайк жинап салайық, достар. Е, бері қаласың. Жақсы, онда. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Иә. Мен достарға жай жақсы, бұл Нурик маған пранк жасап істей алмайды. Жасаймын. Істей алмайсың сен. Мен бәрі айтып қойдың ғой сен маған. Білмей Уже қаласың ғой сен оны. айтып қойдың ғой сен маған уже. Білмей қаласың ғой бәрібір де. Негізі, ары қарай бара тұршы. Е, қумашы. Достар, мен келесі жолы Нурикқа бай житель болып пранк жасаймын. Мэр болып. Давайте, достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар.